өте жұмсақ, дәмді, нәзік кекстің жасалу жолымен және рецепттермен бөлісемін. Ең алдымен жұмыртқамыз бен шекерімізді ақпена болғанша жақсылап миксерлейміз. Неғұрлым көп миксерлесек, ақпена болғанша соғұрлым кексіміз сонша көтеріледі. Қанша граммнан қосатынымыздың барлығы описание бөлімінде жазылып отыр. Мен 2 есеге көбейтіп істедім. Видеода көргендеріңіздегідей ақпена болады. Сүтімізді, сары майымызды ертіп алған құямыз. Жақсылап миксерлейміз. Мен ұнымды 3 бөлікке бөліп барып салып араластырып алдым. Бірінші бөлік ұнымды салып миксерлеп, екінші ұнымызды саламыз. Үстіне разрыхлителімді қосамын. Кукурузный крахмал мен ұнымызды араластырып қоямын. Ұнымды салып миксерлейміз. Енді үшінші ұнымызды салып миксерлейміз. Бір келкі әдемі болу қажет. Осымен кекстеріміздің тестасы дайын. Видеода көргендеріңіздей өзіміздің кекстеріміздің арнайы қалпына салып құямыз. Тестамызды құйып, қызып тұрған пеште 180 градуста піскенше пісіріп аламыз. Осымен кекстеріміз дайын. Мені жоғалтып алмау үшін YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Істеп көріңіздер, ас болсын.